Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2017 жылғы 12 сәуірде «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру мақаласында біріншіден қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстарынан бастауымыз керек делінген. Алау арнасының эфирінде жаңа әліпби негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережелеріне қатысты сауат ашу бағдарламасы. Армысыздар, қымбатты көрермен! На телеканале «Алау» программа «Сауаташу» мы постараемся научить вас читать и писать правильно по новому алфавиту. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын назарларыңызда өткен тақырып бойынша қайталауды ұсынамыз. Басқа әріптернен қысқарған күрделі атаулар бас әріппен жазылады. Сокращение названия и аббревиатуры пишутся с главной буквы. ЕКЭУ – Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы. АКЭ – акционерлік қоғам. ААКЭ – ашық акционерлік қоғам. ЖШС – жауапкершілігі шектеулі серіктестік. ДДСУ – дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы. Қосымшалар қысқарған сөздің айтылу заңдылықтарына сәйкес дефис арқылы жазылады. Добавочные частицы к аббревиатуре пишутся через дефис в соответствии с произношением сокращенного слова. ЕКЭУГА, ЕОГА, ЖШСНН, ЖШСГА, АКНН, ДДСУГА, ТМДГА, МККЕ, АКШКА. Ағылшын тіліндегі атауы бойынша қысқарған әлемдік мәртебесі жоғары халықаралық ұйым атаулары түп нұсқа тіліндегідей жазылады. На английском языке названия всемирного известных международных организаций пишутся на языке оригинала. ЮНЕСКО, ЮСАИД, НАТО, ЭКСПО. Қосымшалар қысқарған сөздің айтылуына қарай дефис арқылы жалғанады. Сложно сокращенным словом окончания добавляются через дефис. ЮНЕСКОның – ЮНЕСКОға, ЮСАИДтың – ЮСАИДқа, НАТОның – НАТОға, ЭКСПОның – ЭКСПОға. Ал бүгін біз сіздермен қысқартылған сөздердің емлесін жалғастырамыз. Аралас қысқарған сөздер төмендегідей жазылады. Смешанные сокращенные слова записываются следующим образом. КАЗ-ОУ – Қазақ ұлттық университеті. КМУ – Қостанай мемлекеттік университеті. КМПУ – Қостанай мемлекеттік педагогикалық университеті. КАЗАТУ – Қазақ агротехникалық университеті. ЕУРООДАқ – Еуропалық одақ. БОО – Біріккен ұлттар ұйымы. КБТУ – Қазақстан Британ техникалық университеті. КТЛ – Қазақ түрік лицейі. Сондай-ақ, қосымшалар соңғы буынға үндесіп жалғанады. Окончание добавляется в соответствии с произношением слова. КАЗ-ОУ-дың, КАЗ-ОУ-ға, ЕУРООДАқ-тың, ЕУРООДАқ-қа, КТЛ-дың, КТЛ-ға. Бүгінге осы басқа да емле ережелеріне біз сіздермен келесі сабақта тоқталатын боламыз. Сауат ашу бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Құрметті көрермен, латын графикасы негізіндегі қазақ әліпбиі мәселесі аясындағы сауат ашу бағдарламасын Алау телеарнасының ресми ақпараттық порталынан да тамашалай аласыздар. Дорогие зрители, а также программу «Сауат ашу» вы можете посмотреть на официальном сайте телеканала «Алау».